әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер достар араларыңызда тоқсан пайыз оқырман арнама тіркелуді ұмытып кетеді екен сондықтан төмендегі подписаться деген бөлімді басып қазақша контентті қолдап отырыңыздар жұмыс бабымен қалада жүрген полиция аға лейтенанты ерзат жасынұлы өз бақылауындағы лицей интернаттың бір оқушысы асылып өліпті деген суық хабарды ести сала асығыс кері оралды келген бетте алдымен аудандық ішкі істер бөлімі бастығының уақытша міндетін атқарушы полковник санжардың ақыл кеңесін нұсқауларын алып асығыс лицей интернатқа қарай барған еді ерзат асыға алқынат кіріп келгенде мекеме директоры Заркүл лицей ұжымымен төтенше жиналыс өткізіп жатыр екен келгенін жақтырмады ма әлде жиналысқа кедергі келтіргеніне ренжіді ме ерзатқа зілдене тіл қатты кешіріңіз егер шұғыл шаруаңыз болмаса күтетіріңіз. мен лицей ұжымымен өте маңызды жиналыс өткізіп жатырмын Сізде кешіріңіз осы мектептің тәртіп инспекторы ретінде бұл жиналысқа мен де қатысуға тиіспін деп ойлаймын ерзаттың сөзі де салмақты әрі нық а әрине әрине әйтсе де бұл мәселені алдымен өз арамызда талқылап сосын сосын дей беріп директор ханым мен де осы мектептің бір қызметкері емеспін бе әлде мен білмеуге тиісте, те бірдеңелер бар ма деді мекеме басшысы дызылдап кетті жоқ әрине жоқ неге олай дейсіз олай болса шымшық сойса да қасапшы сойсын деген ғой кәсіби маман ретінде менің де бір көмегім тиіп қалар қатысуға рұқсат етіңіз рұқсат рұқсат әрине рұқсат отырыңыз мекеме басшысы тершіген маңдайын сүртіп жиналысты әрі қарай жалғастырды сонымен бүгін төтенше өтіп жатқан жиналыстың себебін өздеріңізде білесіздер деп ойлаймын мектебімізде кешетінде орын алған қайғылы оқиға бәрімізді есеңгіретіп кетті әрине суық хабарды ести сала жетіп оқиғаны орын алған жерден бірден әптен тексеріп кеткен жедел тергеу тобы да өз ой пікірін топшылауларын айта жатар алайда бізде кез келген сұраққа жауап беруге дайын болуымыз керек сондықтан осыған байланысты өз көрген білгенімізді ой пікірлерімізді жасырмай ортаға салып өз арамызда бір талқылап алғанды жөн көріп отырмын лицей оқушысы сезім өсер қызының көз алдымызда мекеме дәлізінде асылып қалуы өздеріңізде түсініп отырған шығарсыздар қысқасы енді бәрімізде тік тұрып жауап беруімізге тура келеді дегенмен сәл де болса көңілге медеуі сезім өзінің өліміне ешкімді кінәламайтынын айтып хат жазып кетіпті хаттың сезімнің қолымен жазылғанын сыныптас достары да біраздан растап отыр жедел тергеу тобы келмей тұрып суретке түсіріп алып едім сіздерге де сол хатты оқып берейін мекеме басшысы телефонына қарап сезімнің хатын оқи жөнелді мен осы уақытқа дейін жыпыны күй кешсем де қоғамдық жұмысқа белсене қатысып білім өнерде биіктерден көрініп қатарымнан қалмауға бар күшімді салдым өйткені алдыма қойған арман мақсаттарым өте үлкен еді бүгін сол арман мақсатым бір сәтте тас болды енді мен үшін бұл өмірдің ешбір мәні қалған жоқ бұл әрекетімнің мұсылмандыққа жат екенін бұдан әлдене өзгертіп жақсартып кетпейтінін де білемін бірақ менде осыдан басқа жол қалған жоқ бұл әрекетке ешкімнің күштеуінсіз саналы түрде барып отырмын сондықтан өліміме ешкімді де еш нәрсені де кінәламаймын сезім деп жасып кетіпті хатына жиналысқа қатысып отырғандар бір сәтке тым тырыс бола қалды да гуілдей жөнелді саналы түрде бардым депті өліміме ешкімді кінәламаймын депті жап жас қыз еді неге бұлай етті? әй қайдам жақсы жақсы дейсіңдер жақсы болса таза болса не себепті өз өзіне қол жұмсайды ей ей кейінгі кезде өз өзіне қол жұмсау модаға айналып кетті ғой тынышталыңыздар сіздер театрда емес жиналыста отырсыздар мекеме басшысы бастары түйісіп еріндері сыпылдай жөнелген әйелдерді тыныштандырып сөзін жалғастырды иә лицейіміздің ең белсенді ең тәртіпті оқу үздігі сезім өсер қызының жұмбақ өлімі бәрімізді сан түрлі ойға жетелейтіні анық әлде қалай біреу біре біреу сұрап қалса сөзіміз бір жерден шығу үшін сезім өсер қызы туралы ойымыздағы ортаға салып екшеп алғанымыз дұрыс секілді ең алдымен барлық оқушылардың мінез құлқын психологиясын жатқа білетін психолог маман бекен әскербекұлын тыңдап көрейік залдың алдыңғы қатарында отырған орта жасты еңсеріп қалған жігіт ағасы орнынан көтеріліп байыпты үнмен сөйлеп кетті сезім өсер қызы мінезі бойынша сангвиникке жататын еді мұндай мінезге жататын оқушы жайдары іскер көпшіл елгезек болып келеді Сыртқа әскерлерге тез бейімделіп сәтсіздікті оңай жеге алады сезімнің әлеуметтік жағдайына келсек орташа деуге болады әке шешесі мал бағады өзі бесінші сыныптан бері осы лицей интернатта жатып оқып келеді сезім мектептегі кез келген қоғамдық жұмыстарға белсене қатысатын сонымен қатар өте өнерлі де озат оқушы болатын оның бір етте артық сөйліп, теріс қылық жасағанын көрген де естіген де емеспін өз ойымда айтар болсам сезім секілді мінезі ақ жарқын өнерлі белсенді оқушының себепсізден себепсіз өз өзі өзіне қол жұмсауы тіптен мүмкін емес әйелдер жағы тағы да көлде жөнелді қарашы шырылдап өз басын қорғап жатыр дұрыс қой енді егер бұл қыз шынымен де себепсізден себепсіз өзіне қол салғаны болса бірінші осының басы кетпей ме ту осы сендердің тілдерің ай біреуге өлім тілегенше өздеріңе өмір тілесеңдерші тынышталыңыздар тынышталыңыздар тыныштық сақтауларыңызды өтінемін мекеме басшысы сөзін әрі қарай жалғады бекен әскерұлы сонда сіз сезімнің өз өзіне қол жұмсауына әлдекім себептікер болған дегенді айтқыңыз келіп тұрма? сенімді түрде дәл солай дей аламын алайда сезім секілді қыз жарайды бұл пікіріңізді ескеретін боламыз отырыңыз Бал күл апай сіз не дейсіз оқиға болған түні кезекшілік атқарған тәрбиеші ретінде сезім өсер қызының өлімі туралы не айтасыз сол түні онымен жолыққан немесе сөйлескен бөгде байқамадыңыз ба алдыңғы қатардан өте бая көтерілген егде тәрбиешінің сөзі өте қысқа болды иә сол түні кезекшілікте мен болдым әдеттегідей түнгі он жарымда барлық оқушыларды түгендеп тепсеріп шықтым бұл түні келген бірде бір бөгде адамды байқамадым әйелдер жағы тағы да күңкілдесе жөнелді е, -е бұл да шығайын деп отырып көрдім деп айтты дейсің бе сен оны айтасың тағы да бір жыл жұмыс істейді дейді ғой әй осы сендер сырттан тон пішкенді қашан қояды екенсіңдер отырыңыз балгүл апай тәрбиеші орнына отыра отырмастан мекеме басшысы орнынан көтерілді құрметті мекеме ұжымы балгүл апай зейнеткерлікке шыққан соң да бір жылға дейін қызметін жалғастыратын болады жоғарғы жақта бұған келісім беріп отыр мекеме басшысының сөзін аяғына дейін әрең тыңдаған елдер жағы тағы да араша гуілдей жөнелді ал керек болса кеше ғана осы кемпірден құтыла алмай жүр едік енді кеп айтпа мынадай директордың оябын тапқан апай апайда оңай болмады жетер сендер алдымен балкүл апайдай болып алыңдар деді гуіл сәл басылған кезде ерзат қол көтерді рұқсат па сіз сіз ерзат сөйлегенді күтпей мекеме басшысына біраз кібіртіктеп барып рұқсат берді рұқсат лицей интернатымыздың тәртіп инспекторы ерзат жасынұлы орнынан көтерілген ерзат сұрақты тікесінен қойды зергүл ханым балгүл апай жатақхана жақты жүріп ешнәрсе байқамауы да мүмкін ғой бәлкім сол түні кезекшілікте болған күзетші бір нәрсе байқаған шығар оқушылардың да бір болмаса бірі әлдене байқап қалуы да мүмкін мекеме басшысы қабағын шыта сөйлеген оқушылардың бәрінен сұрап шықтық олар күндегідей ол уақытта ұйықтап қалғанын ештеңе байқамағандарын айтты сол түні кезекшілік атқарған күзетші де бөгде ешкімді көрмепті түнгі кезекшіліктен шыққандықтан ол қазір де демалып жатыр ерзат тосылып барып үн қатты ал камералар ше олар күні түні жұмыс істейді ғой жазбаларын қарап шықсап көп нәрсеге көз жеткізер едік сол кезде мекеме басшысы ерзаттың сөзін бөле тез жауап қайтты иә бізде талапқа сай камералар орнатылған бірақ өкінішке қарай орталық құрылғы істен шығып осыдан е, бір екі күн бұрын ғана жөндетуге берген едік жалпы сіз сұраған мәселелердің бәрін жедел тергеу тобы да назарға алғанын ескере кеткім келеді әйелдердің күбір сыбыры естіліп қалды мына директор бәрін тілмен жайпап тіпті ұстататын емес қой дызылдауына қарағанда осының да өзі де таза емес ау жиналыс аяқталып қаулы қарар қабылданып жатқанда мекеме басшысының телефоны шырылдай жөнелді қоңырау шалушының сөзін елпектей тыңдаған ол телефонын өшіріп орнынан сөйлей тұрды мінеки тұр тұрдан да хабар келді мені осы мәселеге байланысты срочно шақырып жатыр керекті құжаттарды да алып енді жүре бергені оны мекеменің медікесі айгүл тоқтатты апай ертең жоғарғы сыныптың барлық қыздары скринингтік тексеруде өтетінін сізге айтып едім ғой енді сезім сезім жоқ оның атын тізімнен алып тастау үшін нақты себебі көрсетілген анықтама керек әйтпесе ол туралы түрлі қаңқу сөз шығып кетуі мүмкін мұны еске салғаның дұрыс болды мен тиісті орындардан керекті анықтаманы алып беремін мекеме басшысы жүре бере есіне әлдене түскендей кері бұрылды құрметті әріптестер сіздерге тағы да ескертемін бүгін арамызда болған сөздердің бірде бірі сыртқа шығып кетпесін әлі ештеңе анық емес нақты шешімді жоғарғы жақ қана шығарады оған дейін отыз екі тістен шыққан сөз отыз рулы елге жайылып самарқанды су алып кетіп жүрмесін оның есіктен шыққаны сол еркіндік алған әйелдер жағы сүйікті кәсіптеріне кірісіп көлде жөнелді осы бастық қыздық бізді ашық ауыз бала көреді ме жақсы нәрсе болса бір сәрі соны айтсайшы жақсы нәрсе болса қазір ақ бүкіл мектепке жайып берер едім ғой мұғалімдердің соңынан ала шыққан ерзат Медбеке айгүлді кабинетіне кіре бергенде әрең қуып жетті Медбеке айгүл рұқсат болса сізбен сөйлесейін деп едім Медбеке болып таяуға ғана орналасқан жас қызға ерзаттың бүгінгі өзін өзі ұстауы сөйлеу мәдениеті қатты ұнаған еді содан болар жұмысы бастан асып жатса да қалай келісім бергенін білмей қалды әрине келіңіз отырыңыз рахмет орындыққа жайғасқан ерзат қойын дәптері қаламсабын қолынан ала берді сізге маман ретінде бір екі сұрақ қойсам ба деп едім ерзаттың отырғанын күтіп барып орнына жайғасқан айгүл тағы да елп ете әрине әрине сұраңыз скринингтік тексеруден өтуге шақырғанда сезім өсер қызы қарсылық танытқан жоқ па қарсылық танытқаныңыз не қайта қорқып қашқақтаған қыздарды тексеруден өтуге үгіттеді тексеруден өткісі келмей қашқақтаған қыздарға өзгелер жаман оймен күмәнмен қарауда мүмкін екенін айтып оларға да дем берген болатын ол неге бұлай айтты скринингтік тексерудің жаман оймен мен күмәнға қандай қатысы бар әрине қатысы жоқ алайда сезім скринингтік тексеру туралы осындай ойда болған секілді сіз екеуміз маман ретінде пікірлесіп тұрғандықтан маған жасырмай мынаны айтыңызшы сезім өсер қызының скринингтік тексерудің алдында ғана өз өзіне қол жұмсауы оның қандай да бір қиын жағдайға ұшырап қалғанын білдірмейді ме сіздің не айтпақ болғаныңызды жақсы түсінемін бірақ екі үш күн бұрын ғана жарқылдап қыздарды скринингтік тексеруден өтуге үгіттеп жүрген сезім секілді ақылды қыз бір жағдайға ұшырап қалғандықтан өз өзіне қол салады деуге аусын бармайды солай болмағанын да тілеймін мен де солай тілер едім сізге үлкен рахмет айгүл сау болыңыз қойын дәптеріне біраз нәрселерді түртіп алған ерзат айгүлдің қолын ризашылықпен қысып асыға есікке қарай беттеді ерзатты көзімен шығарып салған айгүл оң қолының алға созылған күйі қалғанын енді байқап бірден қызарып сала берді лицей интернаттағы оқушы қыздың өлімі туралы жаманат хабар көршісі орналасқан нөмірі жетінші мектеп гимназиясына да жетіп үлгерді бұл кезде соңғы сабақ аяқталып таңғы кезектегі оқушылар үйлеріне қайтып түскі кезекті оқушылар мектепке келіп үш қабатты үлкен ғимараттың алдында сапырылысып жатқан есікке кептелген оқушылардың арасынан әрең шыққан самал мен әзерге шеткерек барып іште қалып кеткен жасминнің келуін күтті көп ұзамай асыға басып жеткен жасмин самал және нәзеркені құшақтай алып жылап жіберді қыздар сезім қайтыс болды мұндай сөзді күтпеген самал мен назеркенің үні шықпай алдымен ес жинап тіл қатқан самал болды жасмин сен не айтып тұрсың қайтыс болған сезім өсер қызы ма жүзін жас жауып иегі дірілдеген жасмин әрең тілге келді иә сол сенің досың сезім барлығы ұйықтаған кезде дәліздің түпкіріне барып асылып қалыпты жасмин сен мұны біреудің өз аузынан естідің бе әлде самал жасминге күмәндана қарады мүмкін жаңсақ айтылған әңгіме шығар жоқ жаңсақ емес сол жерде істейтін бір таныс апай телефон соқты апай дейсің оқушы болса мақұл ал мұғалім мұндай өте маңызды құпияны қалай саған айтады иә самал мен де солай ойлап тұрмын есі дұрыс мұғалім мұндай жаманат хабарды айтып сүйінші сұрамайтын шығар сөзге нәзерке де араласа өтті жасмин сәл үнсіз қалды да мырс етіп күліп жіберді сендер не мұғалімдердің бәрі шетінен сыр шашпайтын салихалы байсалды жандар деп ойлайсыңдар ма жоқ олардың ішінен де мына біз секілді сөзіне беріктері бар ауызда сөз тұрмайтындары да бар жарайды сенің айтқаның дұрыс жеңілген сына танытқан самал өзін мазалаған жайды білгенше асықты сонымен сезім өз өзіне не себепті қол жұмсапты енді түнде жатахана бөлмесіне бөтен біреу кірген дей ме бейнекамераларда бұл күні жұмыс істемеген екен оларды жөндеуге берген екен а шынымен бе сезімді біреу ту нәзерке сен де қайдағы бірдеңені айтады екенсің бірден жаман ойлауға болмайды ғой самал нәзеркенің бетін бұруға тырысты мүмкін әлгі апай қате айтқан шығар мүмкін жасмин қағыс естіп самал мен не естітсем соны айттым жасмин сәл ойланып қалды қыздар мүмкін сезім өзінің жұпыны өміріне көңілі толмай қорланып жасмин сен мұнымен не айтпақсың жұпыны өмір сүретіндер осылай асыл бөлет береді ме сонда мына мен де жұпыны өміріме қыздар сендер не айтып кеттіңдер самал назеркенің сөзін аяқтатпай ешбір мұқтаждық көрмей күліп ойнап жүріп те асылып қалып жатқандар көп қой атам мұның бәрі адамның иманына байланысты дейді кімнің иманы өте алсыз болса шайтанның азғыруына еріп түрлі бәлелерге жолығады дейді енді самалдың сөзін аяқтатпай нәзерке кейіп кетті шайтан пайтаныңды білмеймін бірақ осы өз өзіне қол салып жатқандарды өздеріне ғана көрінетін елес біреулер жетелеп жүреді дейді осы кезде құлықсыз тыңдап телефонын шұқылап тұрған жасмин таңдана дауыстап жіберіп ал керек болса бұл туралы интернетке де шығып кетіпті ғой дейді кәні кәні телефоныңды маған берші деп назерке жасминнің қолынан телефонын жұлып алып желдегі жазбаны оқи жөнелді тағы да суицид шалғайдағы ауданның бірінде лицей интернатының 11-ші сыныбында оқитын оқушы қыз түн ортасында өз өзіне қол салып асылып өлген дәл сол түні қыздың бөлмесіне бөгде ер адам кірген деген жорамалдар да айтылып қалуда өйткені сол түні жазылған бейнежазбалардың бәрі де өшіріліп тасталған бір қызығы мекеме басшылары өз бастарын қорғап қалу үшін барлық кінәні қызға артып өз өзіне қол салып өлген қылып көрсетуге таласып жатқан көрінеді Оңбахан, өз көзімен көргендей бөлмесіне бөгде ер адам кірген деп тұрып жасыпты не болып не қойған әлі толық анықталған жоқ қой ашуын баса алмаған самал назеркеге сұраулы жүзбен қарады мұны жазған қай оңбаған өзі шыншыл деген біреу жазыпты мә пікір білдіргендер де сұмдық екен бір екеуін оқиын не Нәзерге қыздардың жауабын күтпестен әрі қарай оқи жөнелді ерзат рұқсат сұрап алып санжар асылбекұлының кабинетіне кіргенде ол да мұны күтіп отыр екен кірген бойда лицейде өткен жиналыс барысы туралы қысқаша баяндап оқушы қыздың жұмбақ өліміне байланысты өзінің ой пікір болжамдары жазылған қағаздарды санжар асылбекұлына ұсына берді санжар асылбекұлы қағазды қолына алып тез көз жүгіртіп шыққанмен біраз үнсіздіктен соң барып тіл қатты е сонда мектеп басшысының өзі біз білмейтін бір бірдеңені жасырып отырғаны ма сол кезекшілікте болған тәрбиеші туралы да күзетші туралы да тіпті бейнекамера құрылғысының жөндеуге берілуі туралы да болжамдардың көкеге қонады дәл сол түні бейне камералардың жұмыс істемеуі сондай ақ қыздың ертең скринингтік тексеру өтеді деген түні өз өзіне қол салуы да күтікті ойға жетелейді Мәйтке медициналық сараптама жүргізу кезінде осы жағына терең мән берілу керек депсің бұл да ойланарық мәселе сенің бұл менің шаруам емес деп қолыңды бір сілтей бұрынғы кәсібіңді жалғастырып бізге көмектесіп жатқаның мені қатты қуантып отыр сен секілді кәсіби мықты маманның осылай жүргені менің кінәм кезінде саған қорған бола алмадым санжар асылбекұлы олай демеңіз сол кезде тек мен ғана емес Сізде негізсіз жаланың құрбаны болдыңыз ғой менің сізде еш ренішім жоқ өкпем жоқ сіз қолыңыздан келгенше маған араша түстіңіз тек сол қылмыстық істі аяғына дейін жеткізе алмағанымыз бейкүнә қызды ақтап қала алмағанымыз өкінішті дұрыс айтасың бұл тартпас айғақпен ұстасақ та қылмыскерді жазаға татқыза алмадық меніңше сезім өсер жұмбақ өлімі де соған қатты ұқсайтын секілді бұл жерде де ісімізге кедергі келтіргісі келетін ықпалды адамдар бар сияқты жоқ бұл жолы кейін шегінбейміз қандай ықпалды адам шықса да істі аяғына дейін жеткізетін боламыз сен еш уайымдамастан қыздың өліміне байланысты жұмысыңды жалғастыра байыр. ал мен сот медициналық сараптамасының қорытындысы не болғанын білейін санжар асылбекұлы орнынан тұрып ерзаттың қолын мейірлене қысты көрде тұр біз осы жолы қалайда мақсатымызға жететін боламыз Нөмір жетінші мектеп гимназиясының ғимаратын жаңартып сыртқа дейін естіліп жатқан музыка әуені түстен өте тоқталып іштен топырлап оқушылар да шыға бастады топырдың ортасына самал мен назерке шығып сыртқа қақпаға қарай беттеді іштен көңілсіз шыққан назерке өз қалауын айтып қалды шіркін телефоным болғанда ғой телефоның бар емес пе анандай смарт телефонды айтамын болғанда не істейтін едің жаңағы жігіт сұлтаны сайысын бастан аяқ видеоға түсіретін едім сайысты ма жігіттің сұлтаны болған саматыңды ма Ту сенде бір қызартып жібердің ғой назерке әңгімені басқа жаққа бұрып жасмин неге келмей қалды ол келгенде бәрін телефонына түсіріп алатын еді өлмесем жетем қуанышты хабарым бар деп еді назерке сөзін аяқта үлгермей жатып алқыны жүгіріп жасмин де жетті Туы қыздар жүгірем деп өкпем ғой неғып тұрсыңдар сайыс аяқталып қойды ма жоқ жасмин қашан келеді деп сені күтіп бастамай отырмыз тез барайықшы әлі өкпесі басылмай тұрған назерке күңк ете қалды да шеткері шыға берді жасмин назерке ойнап айтады қазір ғана аяқталып шыққанымыз осы білесің бе жігіт сұлтаны кім болғанын самал сұқ саусағымен назерке жақты нұсқады назеркенің саматы о нас жеңісіңнің қуанышыңмен құттықтаймын жасмин бұртиған назеркені құттықтап бетінен сүйді айтпақшы бүгін менің қуанышты жаңалығым бар қараңдар менің не алғанымды қол сөмкесінен ең соңғы үлгідегі қымбат телефонды жарқыратып ала берді Вау, мынау айфон ғой кәні кәні көрейінші жаңа ғана тоң теріс болып теріс қарап тұрған әзерке көзі жайнап телефонға шап беріп әрі бері айналдырып көре бастады керемет қап жаңа болғанда ғой балалардың барлығын суретке түсіріп алатын едім авторитет болатын едік оның бұл сөзін ұнатпаған самал кейістік танытты наз бір нәрсе айтпашы не айфон ұстамасақ авторитетіміз түсіп қалады ма назерке ештеңкені де елер емес жасминге қарай емініп барады жасмин жаңа айфон алыпсың ескі ескі смартфоныңды не қыласың Ралықтырып тастаған жоқсың ба Нас, саған не болды күніміз телефонға қарап тұрған жоқ қой ту самал қоя тұршы қолын бір сілтеген назерке жасминге үмітті көзбен қарады айтшы жасмин оны бұрынғы телефоныңды не қылдың жарайды сендер телефон мәселесін шешіп біткенше мен апайға жолығып келейін егер кешіксем жүре беріңдер самалға бара бер дегенде ишара жасаған назерке жасминға тағы қадалды айтшы жасмин оны не қылдың оны кішкентай ініме бердім таласып қоймаушы еді жаным ашып кетті ініме бердім сондай қымбат телефонды есін білмейтін ініңе бере салдың ба сенер сенбесін білмей сілейіп қатып қалған назерке әлден соң барып өз өзіне келіп бойын жиып алды үні де нық шықты жетер мен де смартфон аламын аламын дейсің бе қалай қашан алмақсың Қалай алам оны өзім білем ал қашан десең дәл бүгін аламын назерке бір шешімге келгендей кілт бұрылып сыртқа қақпаға қарай жүгіре берді бүгін аламын дейді таңданып тұрып қалған жасмин сәлден кейін назеркенің соңынан жүгіре жөнелді наз тоқта мен де сенімен бірге қайтам іштен асыға басып шыққан самал құрбыларының кетіп қалғанын көріп күліп жіберді екеуінің тез кетіп қалғандарына қарағанда телефон мәселесін шешілмеген ау сыртқа қақпадан шыға бергені сол еді ерзат жолға кетті ерзат ағай асық жүрсіз ғой самал уақытың болса сөйлессем деп едім менімен не жайында самал аңтаң тұрып самал мен осы жерге жұмысқа келгенде қарындасымнан бетер қамқорлық танытып жәрдем беріп едің сенің арқаңда жоғарғы сынып оқушыларымен де тез тіл табысып достасып кеттім енді тағы да бір көмегің керек болып тұр айтыңыз ерзат ағай атам жақсылық жолында жаныңды аяма деуші рахмет самал келіскеніңе рахмет Мұна көрші лицей интернаттағы өз өзіне қол салған қыз жайында сенімен сөйлесейін деп едім әрине келісер болсаң сезімді айтасыз ба самал сал кідіркіп қалды иә yeah, сезімнің жақын досым екені рас бірақ екеуміздің екі жақта оқығандықтан көп кездесе бермейтініміз бар ғой дегенмен пайдаға асар болса білгенімді айтайын рахмет самал олай болса саған біраз сұрақтар қояйын сезіммен ең соңғы рет қашан жолықтың жолыққан жоқпын кеше түстен кейін телефонмен сөйлескем демалыс күнін пайдаланып туу туралы куәлігін алып келу үшін малшы ауылдағы әке шешесіне кетіп бара жатқанын сол жақта қонып таңертең бірден сабаққа келетінін айтқан еді қойын дәптеріне әлденелерді түртіп алған ерзат сұрағын одан әрі жалғастырды самал сен оны досым дедің сезіммен жақын араласқан жігіттер туралы айтып бересің бе мұндай сауал қойырлар деп ойламаған самал ренішін жасыра алмады ағай мұны сол лицей интернаттың оқушыларынан сезімнің сыныптас қыздарынан неге сұрамадыңыз самал оның себебі ерзат сәл кібірдіктеп бар сөзін жалғады білесің бе ол мектептің басшылары ес себепсіз өз өзіне қол жұмсады деп сезімді кінәл етіп көрсетуге күш салып жатқан секілді ал мен сезімнің өліміне басқа біреудің де қатысы бар ма деген ойдамын жинаған айғағымда бұл ойымды растап отыр не дейсіз Сізде осындай ойдасыз ба ол да жер жабық мекеме ғой бөтен адамдар қалай кіреді міне әңгіме осында басшылар да осыны жасырып қалғысы келетін секілді түсіндім ағай менің білетінім қыздардың тілмен айтқанда сезімнің басқа ауданда тұратын сүйген жігіті бар ал сезімді өзімен бір мектепте бір сыныпта жоғары оқыған аслан деген жігітте жақсы көретін ал сезім болса қалай десем екен оны тіптен жақтырмайтынын айтқан міне сол аслан биыл білдей студент бола оқушы сезімді тағы да айналшықтап жүргенін байқадым студент болса дейсің бе иә ол биыл астанадағы халықаралық қатынастар университетіне оқуға түскен ал оның қарындасы жасмин біздің сыныпта оқиды оны өзіңізде де танисыз мұны айтсам ба екен әлде айтпасам екен дегенде самал сәл кібіртіп барып сөзін жалғады мүмкін бір пайдаңызға жарап қалар жақында ғана сезімнің мамасы кредитін уақытылы төлей алмай кепілдікке қойған үйлерінен айырылып қала жаздады сезім амал жоқ өтініш жасап қарыздарын асылан төлеп үйлері аман қалды Асылан төледі дейсің бе рахмет саған самал ерзат жүре бере кілт тоқтады бірақ студент асылан болса сонша шақшаның бәрін қайдан алады ой ағай республикаға танымал депутат кәсіпкер нағашысы мен әкесінің ортасында төлескен ерке тұлға ақша деген сөз болып па алпауыт кәсіпкер бұл бұл сонда белгілі кәсіпкер сол ма соның ұлы ма міне әңгіме қайда жатыр ағай бірдеңе дедіңіз бе сөзіңіздің соңын ести алмай қалдым жоқ саған көп рахмет самал сен маған тағы да ауызбен айтып жеткізбейтіндей үлкен көмек бердің мен тез арада біреуге жолығым керек деді ерзат ерзат бөлімшеге келді санжар асылбекұлының түрі бұзылып кетті ерзаттың айтқанын аяғына дейін тыңдағаннан кейін егер сен айтқан асылан болса қыздың өліміне қатысы бар болып шықса ісіміз тағы да қиындалғалы тұр шынымды айтсам екеумізді есеңгіретіп кеткен бұрынғы оқиға айна қатесіз тағы да қайталанады деп, деп қорқамын Шанжар асылбекұлы бәлкім асланның бұған ешбір қатысы жоқ шығар дұрыс айтасың мүмкін бірақ біз мұны бір болжам ретінде қарастыруымыз керек жолға шыққан сезім өсер қызы кездейсоқ асланға жолығуы ма әлде осы жолмен ғана жүрер еді ғой сені жақсы түсіндім ерсат ойда қырда ары өткен бері өткен адамдар болсын көліктер болсын барлығы ортақ көшедегі бейне бақылау камерасы арқылы анықтауға болады дейсің ғой керемет ақыл олай болса жүр екеулеп кешегі түнгі күнгі бейне жазбаны қарап шығайық өткен күннің бейнежазбаларын қалт жібермей қарап отырған санжар асылбекұлы мен ерзат өздеріне керекті ақпаратқа осылайша тез қол жеткіземіз деп ойламап еді көп өтпей экран бетінде сезімнің бейнесі пайда болды біраз уақыт жол бойында тұрып көлік күткен ол таксилер тұрағына қарай жүре бергенде асыланның көлігі отып барып тоқтай қалады жанына келіп елпек қаққан асланға әдепкіде жүре бер дегендей ишара танытқан сезім сәлден соң бір байламға келгендей нық басып барып қымбат қара көліктің оң жақтағы артқы есігін аша берді бұл көрініс санжар асылбекұлын қуанта қоймаған секілді қабағы түйіле сал ойланып барып тіл қатты иә yeah. сезім өсер қызының асланың көлігіне мінгені анық болды бірақ әке шешесі үйде келмегенін айтып отыр сонда олар қайда баруы мүмкін соны білсек жіптің бір ұшы қолға ілігер еді тіпті ол ол қылмыскер аслан әлібекұлы болуы да мүмкін ғой дұрыс айтасыз нақты анығын білмей жатып аслан әлібекұлын қылмыскер деп айта алмаймыз әзірге оны тек күдікті ретінде ғана ұстайық кенет ерзат сөзін кілт үзіп санжар асылбекұлына күмәндана сұрақ қойды санжар асылбекұлы әлде сіз аслан туралы әлдене менен жасырып отырсыз ба Сіздің сіздіңізше оның қылмыскер болуы да мүмкін қатты мазасыздануыңыздың себебі осы ма ойпырай қандай сақ қырағы едің ерзат басын шайқап кеңкілдей күліп отырған санжар асылбекұлы сөзін әрі қарай жалғады сен мені өз сөзімнен ұстадың шын кәсіби мамандар мұндай қателік жібермеу керек еді соңына таман айтсам ба деп отыр едім енді шегінер жер қалмады қысқасы сенің алғашқы жорамалың дұрыс болып шықты сот медициналық сараптамасының қортындысы, сезім өсер қызы өлмей тұрып оған әлге кім тарапынан зорлық жасағанын көрсетіп берді қыз үлкен қарсылық танытқанын зұлым күш өз мақсатына жетіп тынған не дейсіз ерзат шошып дауыстап жіберді сонда сонда сезімнің өз өзіне қол жұмсауының себебі егер егер ол шынмен аслан боп шықса мен де осыны ойлап отырмын мүмкін ол емес шығар деп те де өзімді алдап қоямын бізге белгісі сезім өсер қызы асланның көлігіне мінгені әрі қарата олардың қайда кеткенін біле алмай отырмыз бейнерегистратор Ерерсат дауыстап жіберді бейнерегистратор асланның көлігінде бейнерегистратор болуы мүмкін емес қой әлде болмауы да мүмкін сол арқылы көліктің қайда барғанын анықтауға болады деп ойлаймын бейнер регистратор иә дұрыс айтасың тек ондағы жазбаларды өшіріп тастамаса егер қызға қиянат жасағаны шынымен де болса кешелі бері ар түсіп өз өзіне келе алмай жатуы әбден мүмкін өшіре қоймас бірақ бейнерегистратордағы жазбаны қалай қолға түсіреміз солай дейсің бе ол да мүмкін ал бейне регистратордағы жазбаны қолға түсіру жағын мен өз мойныма аламын қорытындысында өзіңе хабарлайтын боламын ал қазір барып жұмысыңды жалғастыра бер алайда бір бірек сағат өтпей жатып санжар асылбегұлы ерзатты қайта шақыртып алды асланның көлігіндегі камераны қарап шығу идеясы тез және сәтті жүздеге асқанын айтып ерзаттың қолын қысса да шашанқы жүзіпінен жүзінен әлдебір алданшылықты байқап тұрды сенің идеяң арқасында ең бастысы айғаққа қол жеткіздік әйтсе де бұл айғақ бізді қуанышқа сыйлай алмайтын секілді не себепті бұлай айтып отырғанымды бейнежазбаны көріп шыққан соң түсінесің әрі қарата түске таман асланның көлігі орталықтағы ең ірі орталықтағы автомобильдерді жуатын жерге келгенін естіп онда барған камерасындағы барлық бейнежазбаны көшіріп алып келгенін баяндай келіп алдындағы ноутбукты қосты экранда асыланның көлігінің сол түні қай жолмен жүргені қайда барғаны қайда бұрылғаны қай кезде кері қайтқаны уақытына дейін анық көрініп тұрды көлік жолдың оң жақ қаптамасында тұрған сезімнің жанын біраз жер өтіп барып тоқтап әлден соң барып ілгері жүріп кетті жарты сағатта жүрген соң жылдамдығын кілт баяулатып күре жолмен бұрылып тастақ жолға түсіп езік терезесі төбесі жұрт әлде қашан сыпырылып алып қаңқайып төрт қабырғасы ғана қалған ескі жем қойманың ішіне еніп бара жатты бір жарым сағаттан соң барып кейін қайтып лицей интернатының алдына келіп онда он 15 минуттай бөгеліп тағы да ілгері жүріп кетті сол жүргеннен тұмсығын ерекше әшекейленген биік үлкен қақпаға тіреп бірақ тоқтады санжар асылбекұлы ноутбукты жауып шаршаңқы үнмен тіл қатты санамда аслан туралы небір жаман ойлар тұмшаласа да ол дәл мұндай жамандыққа бара қоймас деп өзімді алдап келбедім. едім енді міне өзің де көзіңмен көріп отырсың бірақ ерзат санжар асқарбекұлының сөзін жіберіп бірақ сот медициналық сараптамасының қорытындысы қызға зорлық жасалғанын ал бейнежазбалардағы айғақтар оның асыланың көлігіне мінгеннен айқын дәлелдегенмен қылмыскердің кім екені әлі белгісіз ғой қызға айуандық жасаған азғын нағыз қылмыскер асыланнан басқа біреу болуы да әбден мүмкін емес пе солай болып шықса қанеки әй қайдан бірақ санжар Асылбегулы, мен сіздің қиын жағдайда қалып отырғаныңызды жақсы біліп отырмын егер асылан қажетті биологиялық сараптамалар анықталса жұмбақтың шешімі де бірден табылар еді бірақ бұл пас-пас айғақтар таппай ондай әрекетке бара алмайтынымыз анық Я! Yeah аслан жай ғана біреу болса күдікті ретінде жауап алып тіпті биологиялық сараптамалар жасатуға да көндірер ме өкінішке орай олай болмай тұр ғой арнайы құрылған топ асланның көлігі тоқтаған ескі қоймаға барып тексеру жүргізіп қайтты тексерудің нәтижесі ол жерде аслан мен бөгде біреудің біраз уақыт алысқанын растап отыр ең соңында бөгде адам асланды басынан таспен ұрып есінен тандырып қашып кеткен Бұлай кесіп айтуымның себебі ескі қоймадағы топыраққа сіңген қан мен сол жерде жатқан тасқа жұққан қан да көліктегі жүргізушісі орындығының жастықшасына жұққан қан мен есіктің қосынан табылған шүберектегі қан да асыланың қан тобымен сәйкес келіп отыр бұл асланның басынан ауыр жарақат алғанын көрсетті алайда оның екі күннен бері бірде бір медициналық қызметкерлердің көмегіне жүгінбегенін ескерсек бізге әлі де ойлана түсінуімізге болады санжар асылбегіл олай болса мен асланның өзімен сөйлесіп көрсем қайтеді жарақат алған алмағанын байқауға тұрсамын. асланмен сөйлесем дейсің бе бұл қалай болар екен дәл қазір сөйлессек ол бізден күдіктеніп нағашысы мен әкесіне шағымданып жүрмей ме шағымдана берсін шынымен де осы қылмысты жасаған болса дәл қазір оның жан күйзелісін бастан кесіп жатқаны анық осындай сәтті пайдаланып әңгімемеге тартар болсақ байқамай бірдеңе айтып қалуы әбден мүмкін а солай дейсің бе бұл ақылың да көкеге қонатын секілді олай болса іске кіріс айтпақшы бұрынғы кәсіби мамандығың бойынша қылмыстық іздестіру жұмысын жүргізуді тікелей өзіңе тапсырған бұйрық шығарып рұқсат қағазында дайындап қойдым тек айтарым сөзіңе не ісіңе өте абай болшы арбаны да сындырамын өгізді де өлтіремін деп жол тарабыңна сенімді бол рахмет сізге санжар асылбекұлы сеніміңізді ақтауға тырысамын Тесті құжаттарды қабылдап алған ерзат тысқа шыға салысымен күдікті саналған асланмен кездесу жоспарын ойластырды самал арқылы жасминнен асланың телефон номерін алып оған қоңырау шалды шалуын шалса да ол келісе қояр деп ойламаған еді өзі айтқан жерге аслан келгенде барып оның қалай тез көне кеткенін түсінгенде болды ол аздап қызулау екен күністік болса да басына бастыра қалпақ киіп алыпты аслан менің шақыруымды қабыл алып келгеніңіз үшін рахмет алдымен сізге өзімді таныстырып қояйын мен ерзат жасынұлы қылмыстық іздестіру бөлімінің тергеуші ерзат төс қалтасынан қызметті куәлігін көрсетті сізді танимын және сыйлаймын сондықтан қызу болсам да келіп отырмын беймарал жауап беруіңізге болады аслан арқылы орындыққа шалқая жалғасты аслан шынымды айтсам мен мұнда сенен жауап алу үшін емес емін еркін отырып сөйлесуге келдім әрине егер сен оған келісім берсең сөйлесуге асланның жүзінен таңданыспен бірге қуаныш та сезілді олай болса тіптен жақсы сөйлесуге мен дайынмын бірақ бір шартым бар ол қандай шарт Сізде менде мен телефонымызды өшіріп қоямыз міне былай аслан қалтасынан телефонын алып толық өшіріп қойды Сізде де дәл осылай етіңіз сонда өзіңіз айтқандай біз бір бірімізбен еркін сөйлесетін боламыз жарайды асланның ойын түсінген ерзат телефонын толық өшіріп оған ұсынды тексеріп шығуыңа болады аслан телефонды қарап шығып дұрыс дегендей басын изеп өз телефонның жанына қойды да орындықтың арқалағына шалқая енді беймарал сұрақ қоя беруіңізге болады ерзат самалдың ал сезім болса қалай десем екен оны тіптен жақтырмайтынын айтқан деген сөзін есіне алды алайда сөзі тіптен басқаша шықты аслан сенің қандай күйде отырғаныңды түсінемін өзің сүйген өзіңді шын сүйген қызыңнан айырылу өте қиын тигенін байқап отырмын ерзаттың әдейі бұра айтқан сөзі асланды ыршита түсті не дейсіз шын сүйген меніме ызалана мырс етіп іштегі запыранды ақтарып салды шын сүйген әттең сіз айтқандай болса ғой сезім мені шын сеген де ғой мен өзін қалай сүйсем ол да мені солай сүйгенде ғой бірақ ол саған өтініш айтып сен оған үлкен көмек берген жоқсың ба көмек қандай көмек сол құрып кеткір көмекті бермегенімде ғой сонда ол өзін өзі бұлай өлтірмес ал мен оны бұрынғыша сырттай көргенімде мәз болып жүре берер едім иә yeah, сұрағасын оғанда да көп ақша бердім содан бастап ол да маған жылы шырай танытқандай болды өзімше сезім мені жақсы көре бастады деп ойладым бірақ бір күні оның өзі айтып жүретін сүйген жігітмен қол тұрғанын көрдім қатты қапаландым қорландым тіпті оны әлгі жігітпен қатты қызғанып қалдым оған бергім келмеді сол себепті маған жоқ болса оған да жоқ болсын деп өз сүйген қыздыңына қиянат жасауға дейін бардың ба ерзат бірден шабуылға көшті аслан да әккі екен дем де түк білмейтін адамның кейпіне ене қалып а сіз қандай қиянат туралы айтып отырсыз қызға жасалатын ең үлкен қиянатты айтамын қызғанышқа беріліп өз сүйген қызыңның арын таптағаныңды айтамын мұндай сөз айтылады деп күтпеген аслан орнынан ұшып тұрды сіз сіз не шатып тұрсыз әлде менің сондай әрекетке барғанымды бұлтартпай дәлелдейтін оған айғақ дәлелдеріңіз бар ма құқық қорғау органының қызметкерлері айғақ дәлелсіз сөйлемейтінін білмеуші ме едіңіз бұлтартпас айғақтарым болған соң ғана саған батыл сөйлеп жатырған жоқпын ба бұлтартпас айғақтарым аслан жүні жығылып отыра кеткенін өзі де байқамай қалды ерзатқа да керегі осы еді иә бұлтартпас айғақ сенің малшы ауылға бармақ болған сезімді көлігіңе мінгізіп алып орта жолға жетпей ескі жем қоймасына бұрылғаныңды дәлелдейтін айғақ аслан да оңай беріле салатын жау екен тағы да аңқаусып түк білмегендей бола қалды жем қоймасы оның бұл жерге қандай қатысы бар солай ма жарайды айуаннан бетер жасалған рас әрекетіңді ұмытып қалсаң ертең тергеу кезінде сезімнің өзі есіңе түсетін болады сезім тағы да түсінбедім өліп қалған адам қалайша сөйлейді әлде мені ақымақ көріп отырсыз ба жоқ керсінше, сенің өте ақылды әрі әккі қу екеніңді да анық байқадым ерзат асланұлының жүзіне сынай қарап тұрып өзі ойдан құрастырған қарсы айғақ туралы айтып берді бірақ сол күні екеуінің араңдағы болған оқиғаны сезімнің түк қалдырмай телефонына жазып кеткенінен хабарсыз секілдісің телефонына жазып кеткені дейсіз бе әдепкіде бірден түрі қашып кеткен аслан сәлден соң өзін қинап қарқылдап күлген болды сіз шынымен де шытырманды жақсы көретін детектив екенсіз бірақ мен дәл қазір сол телефондағы жазбаны көрсет десем көрсете алмас едіңіз өйткені мұны мені тұзаққа түсіру үшін ғана ойдан құрастырып отырғансыз ғой дегенмен сізге бір мүмкіндік берейін егер сіз сезім жазып кеткен сол жазбаның бір жерінен ғана оқып мені сендіре алсаңыз мен де сізге сол күні не болып не қойғанын айтып беремін. айтып берем дейсің бе асланбекұлы бұл асланның басынан басынан болғаннан да қара құрысынан ауыр жарақат алғанын көрсетті деген сөзін есіне алды сәл ойланып айтар сөзін екшеп алды да асланға шиліге кетті олай болса күннің ыстығына қарамастан басыңа киіп алған мына кепішіңді шеш сонда нәзік жанды қыздың өзіңе не істегенін телефонына не жазып кеткені бірден есіңе түсетін болады соған дейін қысыла күліп ерзатты қалай да сөзінен ұстамақ болып өрпекте отырған асланың жүні жығылып демде бір уыс болып қалды бәсе сол екен ғой өзім де сол шығар деп ойлап едім басымды жарған сол екен ғой ах сезім сезім сен сен бұлай істемеу керек еді ерзат өз таңданысын жасыра алмады сен басыңды жарғаны үшін сезімді кінәлап отырсың ба ол басқаша не істеу керек еді басымды жармақ түгілі бауыздап өлтірсін бірақ ол өлмеу керек еді неге олай дейсің неліктен ол өлмеу керек еді себебі мен оған өзін шын сүйетінімді келісім берсе үйленгім келетінін айтқам ол келісімін берген болатын енді міне маған берген уәдесін бұзып өз өзіне қол жұмсады ол қандай келісім сезім мен екеуіңнің аранда үйлену туралы келісім ба а сезім телефонына бәрін жазғанда бұл туралы жазбап па еді аслан ерсатқа сынай көз тастап артынша сұрағына өзі жауап берді әрине жазбайды жасып қайтсын бірақ оның маған келісім бергені рас еді жарайды аслан сезімнің жазбасы рас екеніне көзім әбден жетті мен енді тұрайын жоқ сезімнің барлық болған жайды телефонына жазып кетпейтініне де сіздің бәрін бастан аяқ білетініңізге де көзім әбден жетті енді мен де өзімде сөзімде тұрып болған оқиғаны өз аузыммен айтып беруім керек қой бәлкім іштегі құсымды сыртқа шығарып бір жеңілдеп қалармын иә yeah мен қызғаныш пен ашудың кесірінен орны толмас үлкен қателік кешірілмес күнә жасадым жап жас бейкүнә қыздың өліміне себепші болдым бірақ мен оны сезімді жанымнан артық жасық көрдім ғой аслан көкірек жара күрсіні балып, жанарын бір нүктеге қадап сөйлеп бәрі оның сол жігітімен қол тұрған сәтінен күрген күннен бастады соған дейін сезімнің маған деген сүйіспеншілігі әйтеуір бір оянар деп өзімді өзім алдап келіп едім үмітімнің тасталқаны шықты кеудемді кернеген қызғанышпен ашу ұзаны, ұмытайын деп темекі мен ішкілікке үйір бола бастадым ішетін адамның достары да көп болады екен бір күні сондай достармен бірге ішіп жеп үйге қайтып келе жатқанымда жолдың шетінде тұрған сезімді көріп қалдым көлігімді кілт тоқтатып ішкенімді білдірмеу үшін үсті басыма аямай ису су сеуіп жанына барып амандастым малшы ауылдағы әке шешесіне бару үшін көлік күтіп тұр екен менің апарып тастайын дегеніне бірден көне қоймады уақыт түстен асып кеш боп қалғаны демалыс күні малшылар машиналар ол жаққа көп жүре бермейтінін түнге қалып қетуі мүмкін екенін айтып көңіліне қорқыныш енгізген соң ғана ол көлікке мінуге мәжбүр болды бірден әке шешесіне қарай тартып кеттік жол бойы көз алдыма сезімнің қолын ұстап тұрған жігіттің бейнесі кетпей қолды ішкілік әсер ете бастады ма әлде іште бұрылып жатқан ашу ызам бас көтерді ме біраз жер жүрген соң көлігімді жолдың шетіндегі қаңқайған ескі жем қоймаға қарай бұра бердім одан әрі қарай ақылымнан да адамгершілігімнен де айырылып азғындыққа ең лас ұйығына батып бара жатқанымды өзім де білмей қалдым қанша уақыт өткенін білмеймін ұйқымнан оянып орнымнан тұрайын десем басым зілдей болып көтертер емес қолыммен сипап көрсем қара құсым шодырайып ісіп жыламшы қан ақып тұр екен жан жағыма қарасам сезім көрінбейді бұл кезде күн ұясына батып бара жатқан тезірек сезімді іздеп таппасам жағдайым тіптен қиын болатынын білдім көлігімді жүре беретін шүберектің бірімен басымды таңып қобдишасына жататын жұқа қалпақты бастыра киіп ұшыра лицейге жеттім тәрбиешіден сезімнің Жатаханаға келіп ұйықтап жа... қалғанын естігенде қатты қуандым тәрбиеші бақытгүл оразбекованы айтып отырсың ба иә сол бақытгүл апай ғой сол бақгүл апайды әрең көндіріп сезімге жолықтым оның алдында тісерлеп отырып кешірім сұрап өзін шын сүйетінімді келісім берсе үйленетінімді айттым Қатта ашуланып айғайға басар ма деп ойлап едім ол басын көтермеген күйі келісім бере салды үйге келген бетте әке шешеме болған жайды жасырмай жайып салдым сезімге үйленгім келетінін айттым анам тез көнгенмен әкем тасталқан болып ашуланып әзер дегенде келісім берді бірінші курстың алғашқы сынақтары басталған болатын соларды уақытысынан бұрын тапсырып тезірек үйлену қамына кірісу үшін ертесіне ертемен астанаға қарай тартып кеттім сезімнің өз өзіне қол салғанын сол жақта жүргенде бірақ естідім олай болса сезім екеуіңнің араңдағы болған жайды әкең жақсы біледі екен ғой біледі ме білмейді ме енді оның еш маңызы жоқ қой аслан бұл сөзді немқұрайлы айта салды қалайша маңызы жоқ сонда ол кісіні әкеңді сезімнің тағдыры тіпті өлімі мүлдем алаңдатпайды ма ол саған кінәңді мойында демеді ме жоқ деген жоқ өйткені қылмысымды өз еркіммен мойындамақ болғанымда мені тоқтатқан сол әкемнің өзі болатын әкемнің өзі дейсің бе сонда қалай солай сен оған үйленгеніңді айтсаң да ол өз өзіне қол салады ғой олай болса ол қыздың өліміне сен қалай кінәлі болмақсың деп ойлап көрсем әкем дұрыс айтатын секілді рас еркімді тежей қалмай әрдеңені жасағаным рас маған берген уәдесін бұзып өз өзіне қол жұмсады аслан жанарына келіп қалған жасты жасырып басын төмен сала берді ерзат асланның сезімге берілгенін пайдаланып сұрақты төтесінен қоя бастады ал өзіңше енді не істемек ойың бар сен де әкеңнің де айтқанына көніп қылмысыңды мойындаудан бас тартасың ба иә yeah, дәл солай етемін әкем айтқандай жас өмірімді қор еткім келмейді асыланың жауабы жанын мұздатып ашуын келтірсе де ерзат байыпты сөйлеуге тырысты ал сезім сезімше оған не болмақ сен бейкүнә қыздың жас өмірін қор етіп қана қоймай оның қыршың өліміне себепші де болған жоқсың ба үндемей бұқып қалуға азаматы қарын қалай шыдайды ерзаттың бетіне бақ жия қараған аслан бұған әрі сөйлегісі келмейтінін білдіріп жанда жатқан телефонын алып орыннан тұра берді жоқ сен үнсіз қалғанмен мен енді үнсіз алмаймын ерзат та өз ойынан хабар беріп онымен қабаттаса орнынан көтеріліп кетті аслан ерзатқа қарап күліп жіберді үнсіз қалмаймын дейсіз бе сонда маған не істемекшісіз қолыңыздан не келеді бірде бір айғақ дәлеліңіз жоқ сізге кім сенеді бәлкім басқа сенбесе де туған қарындасың жасмин сенер үй біліп жатқан жайдан соң оның да хабар болуы мүмкін емес қой жүре берген соң аслан кілт тоқтап қарындасымды ауызға алушы болмаңыз менің жанымның бір бөлшегі жан дегенде жалғыз қарындасым бұл жайлы еш нәрсе білмейді және білуге тиісті емес егер оған бір нәрсе айтатын болсаңыз ерзат өзі тұтана бастаған отты одан әрі үрлей түсті жанымның бір бөлшегі дейсің бе сезім де солай Жасмен секілді біреудің әлпештеген қызы Жанның бір бөлшегі емес пе еді ал сен ол бейкүнә қыздың өліміне себепшісің жетер жетер тоқтатыңыз аслан ашуын тежей алмай қалшылдап кетті сізге мынаны ескертіп қояйын бұдан былай қарындасымен кездесуші де сөйлесуші де болмаңыз менімен де егер тағы да бір осылай тимескілеп болатын болсаңыз екпініңізді басып қою да қолымнан келеді сау болыңыз ерзат бұрылып жүре берген асланның қолын кес кеседі тоқта аслан күштінің құйрығы диірмен тарапынан жақсы білем бір кездері де дәл осындай жас өспірім қыздың өліміне кінәлі шын қылмыскерді тауып тұтқындамағаным үшін қызметтен төмендетілген едім енді міне сондай оқиға тағы да кездесіп отырмын бірақ бұл жолы соңына дейін күресемін шындық үшін күресемін ал сен алдағы кезде арың жаныңды мазаламай ма тыныш өмір сүре аласың ба өзің өміріңді өкінішпен өтпейтініне сенімдісің бе халықта біреуге істеген жамандығың ерте ме кеш өз алдыңа шығады ғой деген мақал бар сонымен бірге қыздың көз жасы жібермейді деген де сөз бар осыны ескер алдыңнан шығады дейсіз бе қыздың көз жасы дейсіз бе өліп қалған қыздың көз жасын айтасыз ба Э ә, кетші сен сіз қайдағы жоқты сандырақтай береді екенсіз мырс етіп күлген аслан қолын бір сілтеп кері бұрылып жүре берді ерзат асланың соңынан біраз қарап тұрды да ішкі төс қалтасынан диктофон құралын алып көз алмай біраз ойланып тұрды да аяғын нық басып орталыққа қарай жүріп кетті назеркені күтіп алаңдап отырған анасы оның сыртқы қақпадан кіріп келе жатқанын көріп алдынан жүгіріп шықты қызым ау мұнша неге кешіктің қатты алаңдадым ғой мен жұмысқа кеттім тамағыңды ыстып шерсің жүре бере кілт тоқтап кері бұрылды қызым бір теңе болды ма түрің қашып кетіпті ғой нәрсе болған жоқ жәй әшейін жүре берген қызын қос қарынын ұстап тоқтатқан анасы оның жүзіне үңілді қызым бір нәрсе болғаны түріңнен көрініп тұрым не болғанын жалғыз анаң айтпағанда кімге айтасың төмен қарап тұрған әзерке басын көтеріп алып ширыға үн апа менің нешінші сыныпта оқитынымды білесіз бе неге білмеймін жарығым 11 бірінші сыныпта оқисың олай болса маған менің түріме жақсылап қараңызшы мен 11 бірінші сыныпта оқитын қызға ұқсаймын ба 11 бірінші сыныпта оқитын қыз мынадай шоқ кие ме мұндай сөз айтылар деп ойламаған анасы біраз тосылып барып жауап қатты қызым ау неге олай дейсің мен саған әпергім келмейді дейсің бе санаулы ғана жалақымды жеткізе алмай жүрген жоқпын ба жетіп жатса ең алдымен анау жоғарғы оқу орнында оқып жатқан ағаңа киім әперер едім ғой бірақ маған дәл қазір киім емес телефон телефон болғанда да қымбат телефон керек телефон қызым сен сен не деп тұрсың соңғы қоңырауға арналған көйлегіңді де қарызға тіктірген жоқпыз ба ақшаны қанша жеткізе алмай отырып қымбат телефонды қалай аламыз бұл не дегенің сенің апа нәрсе естігім келмейді маған телефон керек кешке дейін қымбат телефон әпермесеңіз өз өзіме қол салып бөлемін деді соған дейін үнсіз тыңдап тұрған анасы шарт кетті тоқтат ондай сұмдықты айтушы болма сен тіпті шектен шығып барасың ғой басқа, басқа десең мақұл ал қымбат телефон апа мен айтқанымды айттым бұл менің сізге айтқан ең соңғы өтінішім болсын Демде еңсесі басылып төменшіктеп қалған анасының даусы да жарықшана бастады қызым бұл сенің шын сөзің бе шын сөз ма апа әбден қатайып алған нәзерге, қайтып бұрылмастан үйге кіріп кетті маңдайынан таспен арғандай сілейіп қалған ана көз жасына ерік беріп күбірлей берді бұл қалай болғаны ана жүрегі қай кезде де бала деп соғып бала деп қарсы айрылмайды ма бүгін кешке дейін дейді айтқанын орындамасам нәрседен тайынар түр жоқ бірақ ондай ақшаны қайдан табамын айтпақшы банкіден кредит алуыма болады екен ғой харам деген соң құрысын деп жоламай жүр алла өзі кешірсін назеркемнің қуанышы күлкісі үшін орамалының шетімен көз жасын сүрткен ана бір шесімге келгендей асыға басып қақпадан шыға берді орталық саябаққа кіріп шеткері тұрған арқалы орындыққа жайғасқан әзірге қол сөмкесінен жаңаы ұялы телефонын алып әлдекімге қоңырау шалды жасмин қалай даусым анық естіліп тұр ма анық дейсің бе әрине анық өйткені мен саған смартфоннан қоңырау салып тұрмын рахмет өзімде қашан шендерге көрсеткенше асығып тұр жоқ паркке кел иә самалды да шақырып қойдым жарайды күтем деп жаңа телефон алғанына қатты қуанды телефонның қызығына тоймай әрі бері ұзақ шұқылаған назерке сәлден соң бірден мұңға батып жанар жасқа тола берді асыға басып жеткен жасмин келген бетте бірден телефонға ұмтылды уау мынау соңғы гүлдегі телефон ғой ал қалай алдың қалай алды дейсің бе бүгін кешке дейін әпермесең өзіме өзіме қол саламын деп анамды қорқытып алдым жасмин таңдана назгүлге жарт қалрады. нас сен сонда телефонға бола өз анаңа солай істедің бе иә жасмин дәл солай істедім енді ғана өз істеген ісіме қатты өкініп отырмын бұған кеткен ақшаға бастан аяқ күйеуіме немесе үйге керекті нәрселерді алуыма да болар еді ал мен болсам мен болсам өзімді жарықты неге әкеліп әкемнің жоғын білдірмей әлпештеп өсірген анамды қорқытып назерке сөзін аяқтамастан жылап жіберді нас болары болыпты енді мұңая бергеннен пайда жоқ жасмин назеркені құшақтап жұбатуға көшті әлі ақ көресің телефоныңнан сүйікті саматыңның бейнесін көрген сәтте ақ бәрін ұмытып кетесің назерке басын көтеріп қалды қойшы жасмин мұны соған бола алды дейсің бе сен бір самал бар айтпақшы самал неге кешігіп жатыр самал мұндай бықы тықыға қызыға бермейтін қыз иә yeah, жасмин бұл масқарасымды білсе самал сөз жоқ менен теріс бұрып айналып кетеді енді өкінгеннен пайда жоқ айтпақшы самал жаман нәрсе істеп қойып қатты өкініп аладан кешірім сұрасаң алла күнәңді кешіреді екен дейді ғой жасмин сәл кідіріп барып сөзін жалғады мен де бір жаман істеп қойсам атам түсіме кіріп кетеді деп әрдеңені айтып кетті жасмин бірақ ерте ме кеш пе әйтеуір бір намаз оқуымыз керек қой өзімізбен бірге жүрген самал жетінші сегізінші сыныптан бері намаз оқиды сен білмеймін маған өзің нұры, нұр шашып тұрғандай болады ал біз болсақ жүзіміз жүрісіміз мынау ата анамызды өлеміз деп қорқытып телефон алып жоқ жасмин мен қазір үйге барған бетте анама барлық шындықты жайып салып кешірім сұраймын орнынан асыға тұрған назерке телефондағы хатқа қарап өкіне дауыстап жіберді қап сағат тоғыздан асып кетіпті тағы да көре алмай қалатын болды ма нас ол не кімді нені айтасың нұрболат абдуллинді айтамын менің сүйікті әншім тоғызда концерті бар еді ғой е сол ма оның түкте қиындығы жоқ әкел бері телефоныңды телефонды алған жасмин әрі бері соң нұрболат абдуллиннің әнін шырқап қоя берді жасмин мен назерке бастарын түйістіріп беріле ән тыңдауға кірісті соған дейін осы сәтті күтіп отырған сыртынан бақылап жүрген әккірі арқа жақтарынан бұлтан пайлап келіп телефонда алағашты бірінші болып есін жасмин ұрыны соңына дейін қуа жөнелді оңбаған тоқта деді жоқ жоқ қаспен көздің арасында қымбат телефоннан айырылып қалған назерке орыннан тұра бере естен танғандай бір шетіне қисайып құлай берді асыға басып жеткен самал орындықты сұлап жатқан назеркені көріп шошып кетті тез қимылдап оны орындыққа шалқайта отырғызып сосын тіл қатты назерке саған не болды мына не телефон телефоным ұрлап кетті телефон қандай телефон кім ұрлап кетті назерке тез бойын жиып алып ағамның сыйға тартқан телефоны осы кезде алқына жүгіріп жасмин де жетті қуып жете алмадым оңбаған қашып кетті керемет телефон еді екеуің бірде отырып наздың ағасы сыйлаған қымбат телефоннан айырылып қалыпсыңдар самал да өкінішін білдіріп қалды наздың ағасы жасмин таңдана дауыстап жіберді иә жасмин мен саған ол телефонды алған сыйлағанын айтып едім ғой назерке жасминнің аузынан сөз алды иә иә мен ұрыға жете алмағаныма қапа болып керемет телефон еді керемет болса неғып отырсыңдар тезірек ерзат ағайға барып жолығайық орнынан сөйлеп тұрған самал назеркені қолтығынан демеп тұрғыза берді арада үш төрт күн өткенде ерзат санжар асқарбекұлының қабылдауында отырды санжар асылбекұлы сезім өсер қызының өліміне байланысты жүргізіліп жатқан жұмысының барысына қысқаша тоқталып ерзатқа біраз парақтар ұсынды хаттамасын өзің де қарап шығуыңа болады парақтарға жылдам көз жүгіртіп шыққан ерзат таңдана басын көтеріп сонда лицей интернатының тәрбиешісі оразбаева балкүлді шындықты жасыруға мекеме директоры зәргүл әсенова мәжбүрлеген бе ал басшының өзі мұндай әрекетке жоғарғы жақ қысым жасаған соң барғанын айтыпты тіпті сол түні камералардың бәрі мүлтіксіз жұмыс істеп тұрғанын мойындапты бәрі ойдағыдай болып келе жатыр екен ғой енді қылмыскерлерге жасаған қылмысын мойындатып жазаға тартуғана ғана қалыпты иә yeah, әдепкіде мен де осылай ойлаған едім бірақ оны жазаға тартпақ түгіл қылмысын мойындатудың өзі қиынға соғып тұр ақылшыларды да мықты болу керек қой ол қыздың өліміне өзінің еш қатысы жоқ екенін сол түні онымен жолығуға ғана барғанын айтып ұстататын емес ол ол ма нағашысын айтып қызметтен қудыратынын ескертіп жігіттерді де қорытқан секілді ал кешелі бері менің жан жағымнан қысым күшейіп жатыр сонда қалай ерзат орнынан ыршына тұрып қайта етті сонда қалай санжар асылбекұлы сот медициналық сараптамасының қорытындысына куәгерлердің жауабы диктофонға жазылып алынған қылмыскердің өз сөзі бәрі бәрі түкке жарамағаны ма басқасы баса Диктофондағы жазба аслан әлібекұлының қылмыскер екенін тайға таңба басқандай анық көрсетіп тұрған жоқ па санжар асылбекұлы сәл тосылып барып сөйледі ойлана келі диктофондағы жазбаны қарсы айғақ ретінде пайдаланудың қажеті жоқ деп шештім және қылмысты құрамның болмауына байланысты аслан әлібекұлын босатып сезім өсер қызымның өліміне қатысты болысты бүгіннен қалдырмай жаппақпын бұл шешімім нақты әрі неге неге олай дейсіз ерзат дызылдап сөзді бөліп жіберді өйткені қылмыскер айтқан сөздерін диктофонға жазып алғанымды білмейді егер білер болса сен аямайды тіпті қызметіңнен қудыруы мүмкін жоқ мен бұған келіспеймін ерзат орыннан ұшып тұрды мен бұл жолы қызметім түгіл жанымды алса да алған бетімнен қайтпаймын санжар асылбекұлы ерзатқа жақындап оның білегін ұстап қысып қойды сабыр ерзат сабыр тек өзіңді ғана ойламай мені де түсін бұдан бұрын сені осылай от пен судың ортасына түсіріп ақырында қорғай да құтқара да алмай бейшара күй кешкенмін енді соны тағы да қайталап сенің болашағыңа балта шаба алмаймын сен әлі өсетін елге басшылық жасайтын жігітсің елге сен секілді жігерлі жалынды шыншыл батыл азамат керек ел жауапкершілігін сенде азаматтар мойынына алғанда ғана шындық жеңіп әділдік салтанат құрады осыны түсін уәдесін беріп беріп соңында тайғып кетті деп мені жазғырып тұрған да шығарсың жазғыр табала мен оған әбден лайықпын асыланың нағашысы әкесі секілді Алпауттар мен сөзінде тұра алмайтын ез жалтақ және де мен секілділер тұрғанда қоғам жақсы жағына өзгермейді санжар асылбекұлы олай өзіңізді жазырмаңыз сіз мен үшін биік тұлғасыз ұлай болып қаласыз да әйткенмен маған бұла бітуге жақын тұрған істі жауып тастауыңызға қарсымын солай етуден басқа малым жоқ өйткені мұның зардабы бүгін ертең зейнетке шыққалы отырған маған емес саған қатты тигелі тұр санжар асылбекұлы ілби басын барып орнына отырды даусы да тым бәсең шықты бәлкім күндердің күні қылмыскер өз аяғымен келіп қылмысын мойындауға мәжбүрде болар бәлкім сен бір батыл азамат бұл істі қайта қолға алып шындықты беті ашылар ал дәл қазір болысты, істі жапқаннан басқа малым жоқ санжар асылбекұлы мен қарсылық білдіремін сіз айтқан жақсы азамат келгенге дейін бұл қылмыскер тағы да бір бейкінә қызды тоқтат бұл жерде басшымен сөз осымен бітті сен боссың бара беруіңе болады бір сәт тілейіп қатып қалған ерзат сол тұрған бойында алдындағы қаламсапты ала параққа әлдене жазып шанжар асылбекұлына ұсынды санжар асылбекұлы мені өз өтінішім бойынша жұмыстан босатуыңызды сұранамын жұмыстан босат не үшін босатуым керек бұл сенің негізгі кәсіби қызметің емес пе кәсіби дейсіз бе сонда сіз құқықтық өкілеттің болса да заң мен тәртіп ережеге сай жұмыс істесең де түпкі осындай қызметті атқара бергенімді жөн көресіз бе сезім қызы секілді өз өзіне қол салған бейкүнә қыздардың өлімінің себебі анықталмаса иығыңа таққан жұлдыздарың көбейіп қызметің өсе берсін дейсіз бе жоқ санжараға өзіңіз көп айтатын едіңіз ғой қолыңнан келмесе қолыңнан келетіндерге жол бер мен тағы да әлде бір кінәсіз жандардың обалына қалып қарабет болым келмейді санжар асылбекұлы түйіліп отырып әлден соң барып тіл қатты сенің не айтпақ болғаныңды өте жақсы түсіндім сонда маған қояр қандай ұсыныс талабың бар санжар асылбекұлы шешінген судан тайынбас деп өтінішім өзіңіздің уәде бергенде істі аяғына дейін жеткізейік бұлай болған мен мен де қалайды демейсің бе бірақ істі ден дейін жеткізер алар алмасымыз да анық емес қой тектен текке сенің зардап шеккеніңді қаламаймын я санжараға мұны да білемін әрі кетсе қызметтен қулармын бірақ қолымнан келгенше қимылдадым арымның алдында тазамын деп еңсемді биік ұстап кетемін жарайды ерзат сендей нағыз қайтпас қайтсар полиция қызметкердің бұндай кесімді сөзіне уәж тауып айту кімге болсын қиын шығар ақыр осындай батыл шешімге келген екенсің онда отыр санжар асылбекұлы жүзімнен мейірім түге күлімдеп алдындағы қаламсапқа қол соза берді сонымен қандай ұсыныс пікірің бар мен менде бір ой бар бірақ ол сізден қолдау табаларына сенімсізбін ол қандай ой алдымен айт сосын көреміз ол ол сіздің диктофонға жазып алынған асланның сөзін қарындасы жасминге тыңдатсақ жоқ жоқ олай болмайды бұл біздің кәсіби іс әрекетімізге мүлдем жат тәсіл санжар асылбекұлы ыршып түсіп басылды олай етсек ағасының лас әрекетін білген қарындасы да ауыр азапқа түсуі мүмкін бұл ойыңа мен түбегейлі қарсымын сізді түсіндім санжар асылбекұлы әйтсе де мен білетін жасмин ағасындай емес жаны таза шындықты бетке айтатын қайсар мінезді қыз бұл істі тапсырып көріңіз менің түсініміше сен ағасына қарындасын қарсы қоймақсың ғой ал қарындасы білді дейік жаман бетіне басып ағасын ұялтты дейік сонда ағасы қарындасын бетіме қатты айтты деп өз жасаған қылмысын мойындай салар деп ойлайсың ба тіпті қарындасымды пайдаланып бопсалады деп шағымдануы әбде мүмкін иә yeah, ол да мүмкін ерзат сәл кідіріп барып сөзін жалғады алайда солай етеді деп қорқып үн түнсіз отыра берсек қылмыскер жақ күш алып біздің мүмкіндігімізді кемей береді сондықтан қалай да бір әрекет жасауымыз керек егер рұқсат берсеңіз мен ертеңге дейін ойланып таңертең сізге өз жоспарымды айтайын сезімнің қырық күндік рәсімін өткізуге сыныптастар мен достары да ат шама шарқыларына қарай қаржылай көмек беріп келісті әке шешесі үйде болмаған соң жасмин де керекті ақшаны ағасы асланнан алған болатын түстен өте көшеден қызулау болып отырған аслан үйге кіре салысымен бірден жасминді іздеді өйткені әке шешесі астанаға тойға кетіп бара жатып оған жалғыз қарындасына мықтап тапсырған еді жасмин қайдасың алтын қарындасым бұл кезде столды жасап тамақ шайын дайында бағасын күтіп отырған қарындасының орны бос тұрғанын көріп көңіліне қорқыныш ялады. дереу жасминнің телефонына қоңырау шалды қанша рет қоңырау шалса да шақырылған абоненттің аппараты бос емес өшірулі немесе басталатын шырбанқы сөзден басқа да жауап алмады көңіліне күдікпен үре ойлалған ойлаған мастығы бірден тарқап сала берді қарындасын мектеп жақтан іздемек болып еске қарай бұрыла берген сол ватсап желіде бір жазба түскенін білдіріп телефонын сыңғыр ете қалды жасминнан келген жазба болар деп асыға желін ашқанда шынымен де сүйікті қарындасының жүзі жарқ ете қалды Бене жазбаның қарындасының телефонынан жіберілгенін көріп көңілі орнықты аслан суреттің астындағы бас әріпті бат деп жазылған жазбаны оқи жөнелді біз сен айуандық әрекет жасап өліміне себепші болған ертең қырық күндік рәсімі өткелі жатқан сезімнің жақын достарымыз сен сезімге қандай жамандық жасасаң бізде сенің сүйікті қарындасың жасминге дәл солай жамандық жасауға бел будық сенің апауыт бай әкеңнің арқасында әділ жазадан құтылып сайран салып жүргеніңді білеміз бірақ осы жолы байдың баласы түгіл басқаның баласы болсаң да күшің жетпейді өйткені дәл қазір сенің сүйікті қарындасың біздің қолымызда бірақ біз секілді, біз сен секілді айуан емеспіз егер шартымызды орындасаң қарындасыңды да, аман есен үйіңе қайтарамыз ол үшін сен бүгін сағат үште ішкі істер бөліміне барып қылмысыңды толық мойындайсың есіңде болсын үйден шыққаннан бастап қылмысыңды қалай мойындағаныңа дейін бейне аудиожазбаларды қарындасының телефонына үзбей жіберіп отырасың бұл жайлы өзіңнен басқа біреу білер болса сүйікті қарындасыңды қайтып көру көрмеуің екі талай бұрынғыдай жарқыраған қуанышты жүзін көре алмайсың сағатыңа қара сағат дәл үште ішкі бөлімінде болып отыз минуттың ішінде қылмысыңды өз әрекетіңмен мойындап тиісті құжаттарға қол қоясың тағы да есіңе саламыз мұны өзіңнен басқа ешкім білмеуі керек деп телефонмен видео жазба жазып жіберген екен телефонның арғы жағынан жасминнің даусы естілді аға аға неге бұлай еттің Сезімде мен секілді біреудің еркелеген қызы емес пе оның арнамысын таптауға қалай дәтің барды мыналар қанша айтса да сенбеп едім сезімнің өз қолымен жазып кеткен жазбасын телефоннан оқып сенбеске амалым қалмады аға ағатай мені мыналардан құтқара көр, ішкі істер бөліміне барып қылмысыңды өз еркіңмен мойындамасаң мыналар сенің сезімге жасаған қиянатыңды маған да жасаудан тайынбайды аға мені шынымен де жақсы көрсеңіз мені мына сұмдықтан құтқар дейді аслан көлігін оталдырып орталыққа қарай ұштыра жөнелді аудандық ішкі істер бөлімінің алдына жеткенде көлігін кілт тоқтатып жанұшыра ішке қарай ұмтылды көп өтпей аслан әлбек олы, санжар асылбекұлы мен ерзаттың алдына қылмысын толық мойындады қағаз жүзінде де бейнежазба түрінде де сезімге жасаған қылмыс туралы түсінік беріп керекті хаттамаларға қолын қойып сағат үштен жиырма жеті минут өткенде темір тордың ішінде отырды осының бәрі сезімнің достары берген нұсқауға сай бұлжытпай орындалып асланның өз өтінішімен санжар асылбекұлының келісімі бойынша бейнекамераға түсіріліп жасмилдің телефонына жіберіліп жатты темір торлы қара күңгірт бетон бөлмеге асыға кірген аслан жаны шығалаңдап жасминнің келуін күтті темір торды қос қолымен қыса ұстап үміт пен күдікке беріліп іштен тынып тұрғанда сүйікті қарындасы жасмин де келіп жарқ ете қалды жасмин қарындасым аман есенсің бе бәрі дұрыс па темір тордың арасында жасминге қарай қол соза беріп аман есенмін бәрі дұрыс аға уайымдамаңыз жасмин де қол қолысын ұстап алып жылап жіберді аға неге мұндай жаман әрекетке бардыңыз неге деді жасмин қарындастым кешір мені бәрі арақтың мастықтың кесірі қалай болғанда да өзім білмей қалдым сенің алдыңда мына жерде бүйтіп тұрғанымша өлгенім жақсы еді жоқ аға олай демеңіз сіз мені жамандықтан құтқарып қалу үшін осында өз аяғыңызбен келіп кінәңізді өз еркіңізбен мойындадыңыз бұл кез келген адамның қолынан келе бермейді иә қарындасым шынымды айтсам бұған дейін түрме деген қорқынышты шығар деп ойлаушы едім бірақ қылмысымды мойындап осында кіргелі бәрі керісінше еңсемді басып кеудемді тұншықтырған батпен салмақпен құтылып жеңілдеп қалғандаймын ерсат ағаймен сөйлестім өз аяғымен келіп қылмысыңды өз еркіңмен мойындағандықтан жазаң барынша жеңілдетілуі мүмкін ерзат ағай дейсің аслан төмен қарап қамығып қалып иә ерзат ағай өте жақсы адам өз жетік білетін өте мықты қызметкер әттең сол кісінің айтқанын істеп қылмысымды сол кезде мойындағанда ғой деді асланның туған қарындасы жасминді келісімен алып өзін қатыстыра отырып өткізілген кепілдікке алу атты құпия операциялар осылай сәтті аяқталған аудандық ішкі істер бөлімі басшысының міндетін уақытша атқарушы шанжар асылбекұлы мен қылмыстық іздестіру бөлімінің басшысы ерзат жасынұлы түсіп кеткен еңселерін қайта тіктеп аслан әлібекұлының ісін аяғына дейін жеткізуге бар күшін салды оның өсер қызы сезімнің өліміне кінәлі екенін көрсететін Бұл тартпас айғақ дәлелдерді жинақтап ісін сотқа өткізіп әділ жаза тартылуын күтіп жүрді алайда ерзат айтқандай заң мен тәртіп ережеге сай жұмыс істесе де түпкі мақсаттарына жетіп еңбектерінің нәтижесін тағы көре алмады күштінің құйрығы дермен тартады дегендей күштілер күштілігін тағы көрсетті ердің жасы елуді еңсерген санжар асылбекұлы мен орда бұзар отызды орталаған ерсатқа өз қызметтерін асыра пайла, пайдаланды деген айып тағылып екеуі де қызметтерінен қолды қамауға алынған аслан әлібекұлы қылмыстық құрамның болмауына байланысты қамаудан босатылып себепсізден себепсіз өз өзіне қол жұмсаған сезім өсер қызымның өліміне байланысты іс толық жабылды соған дейін оқушы қыздың өлімін сан жүгіртіп келген жұрт енді себепсізден себепсіз өз өзіне қол жұмсаған деп оны жабыла айыптап жапты нөмір жетінші мектеп гимназиясының он бірінші сыныбында оқитын үш құрбы назерке самал жасмен соңғы қоңырау мерекесі қарындасына бір үйде бас қосуды көптен ойластырып жүреді іздегенге сұраған соңғы қоңырау мерекесіне бір күн қалғанда назеркенің арасына бір жұмыстарымен қалаға кетіп орталарын ақшаға жинап бас қосу сол үйде өтетін болды соңғы қоңырау мерекесіне дайындалып мектептен үйге кештетіп оралған назерке келген бетте қонақтарды күтіп алудың қамына кірісті дайындық жұмысын қас қарая әрең бітірген ол соңғы қоңырау мерекесіне арнап тігілген көйлегін киіп айнаның алдына бара берген сол есік қоңырауы қағылды келген самал екен ол да бас қосудың негізгі шартын орындап соңғы қоңырау мерекесіне арнап тіктірген ерекше көйлегін киіп келіпті назерке өз қызыушылығын жасырама уау құлпырып кетіпсің деді солай екеуі қысқа болса да аяғым оқтай түзу емес пе деп назеркенің көлегіне қарады бірақ ұлдардың бәрі менің емес сенің аяғыңа қарайды әңгіме етіп жатқаным да естігенім де қарамаса өзің кінәлісің әп әдемі аяғыңды шүберекпен жасырып өзіңе де ұлдарға да үлкен қиянат жасап жүрсің дейді самал сен бәрі қарасайшы мынау елде жоқ көйлекті киіп келген біздің жасмин ба әлде түріктің жасмин бикеші ме шынымен де керемет екен кім тіксе де қол дерт кермесін жасминнің көлегі самалда да қызыға ұстап көрді белдегі сәл ұзындау секілді бірақ өте жарасымды өзінің фантазиясынан ба да, әлде тағы да басқа атақты дизайнердің көйлегі ме кім білсін жасмин кілт тоқтап басын көтеріп алды Бастап, менің көйлегімді мақтап жатсыңдар сендердің көйлектерің бір бірінен асып тұр көп өтпей қыздар диванға жайғасып қызу әңгімеге кірісті айтыла айтыла келе әңгіменің ауданы мектептегі ұл балдарға ауады назерке біраз жігіттердің атын атап біреуінің түсін түсте бергенде сол соған дейін әлденеге мазастанып, алаңдап отырған жасмин сөзді бөліп жіберіп қыздар сендерді қайдам өз басым шәкірттік шағымызды осылай демде өтіп кетеді деп ойламаппын Табалдырығына аттағанымыз кеше ғана секілді еді енді міне есейіп алтын ұя мектебімізден ұшқалы отырмыз жасмин ең актуальный темаға келгенде саған не болды аяғасынан түн ұзақ ол темаға да тоқталамыз жасмин назеркенің айтқанын естімеген жандай сөзін жалғай иә yeah, ертең соңғы қоңырау тандай тебіскен уайым қайғысыз шәкірттік шағымыздың ең соңғы күні білесіңдер ме қыздар мен мектепті әсіресе сендерді қимаймын жасмин саған не болды дәл бүгін кетейік деп жатқан жоқпыз ғой алда емтихан бар ұбт бар сезім сезім есіме түсе береді Жапса седі ғой көрікті еді білімді өнерлі еді тірі болғанда ол да бүгін біз секілді соңғы қоңырауға дайындалып жатар еді жасмин саған не болды аяқ астынан сезім туралы айтып білмеймін самал кейінгі кезде сезім түсіме жиіп еніп жүр неге екенін білмеймін ол өзіңінің өліміне мені кінәлайтындай рас қой оған жәбір көрсетіп бөліміне себепші болған менің туған ағам екені өтірік қой жасмин сен не деп сандырақтап тұрсың оның өліміне сенің қандай кінәң бар сосын сезім о дүниеде сен біздің қасымызда отырсың иә yeah, біз бүгін әңгімелесек сырласайық деп бас қосқан жоқпыз ба қыздар мен сендердің екеуіңді де өте жақсы көремін осы уақытқа дейін өздеріңдей достарымның жанында жүргеніне шын бақыттымын жасмин қос құрбысын құшақтай алды құдай жасмин бүгін саған не болған бізді енді көрдің бе нас қоя тұршы жасминнің мұнша толқуының бір себебі бар секілді самал жасминнің қолынан ұстады жасмин жаным толғандырған не нәрсе жастырмай айтшы жоқ еш нәрсе жай әшейін көп өтпей қоштасатынымыз бір бірімізді көрмейтінімізді ойлап кенет жасмин есіне әлдене түскенде атып тұрып пакетінде жаңа үлгідегі қол сөмкене алып самалға ұсынды самал жаным менің сенің туған күнің құтты болсын жасмин мен сені шынымен де түсіне алмай тұрмын менің туған күнім ертең екенін де оған өзіңнен бастап барлық сыныптастарымды шақырып қойғанымды да жақсы білесің ғой білем жаным білем жасмин самалдың сөзін бөліп жіберді бізді өлім ғана ажырататын жан достар емеспіз бе жұрттың алдында айғайлап беріп жатқанша бір күн бұрын болса да сені қуанта берейін алшы деді жасмин жаным сені енді түсіндім рахмет саған тойда қайтсын сөмкені алған самал көңілі босай жасминді құшақтап бетінен сүйді самал мынау мынау сенің арманыңдағы сөмке ғой қандай керемет құтты болсын назерке самалдың қолын қысып бетінен сүйді наз жаным саған да сыйлығым бар маған деп таңданды Нас мені кешірші ештен кеш жақсы дегендей жасмин пакетінен қорапша алып сыйлығымды қабыл алшы жаным жасмин нау соңғы телефон ғой мен осы уақытқа дейін армандап келген айфон ғой рахмет саған назерке көңілі босап жасминді құшақтап алды бүгін басымызды қосып жүздестіріп отырған саған рахмет екеуіңе де рахмет жандарым менің достарым менің деді билейікші қыздар деді музыканы қосты ал керек болса жасмин өзінен өзі енді келе бастады назерке күліп ойнақты музыканы қосқаны сол жасмин жұлқына билеп кетті самал аң болып аузы ашылып назерке жұлқына билеп жүрген жасминді суретке түсіре бастады бәрін ұмытып жұлқына билеген жасмин музыка тоқтағанда ғана демін басып самал мен назеркенің жанына келді Қыстар, сендер билейсіңдер ме әлде жалғыз билей берейін бе тағы билейікші бізді қойшы сенің бидің нағыз көкесін көрсетеді екенсің өзің сыйлаған айфоныңмен түсіріп алдым қазір саған бұл видеоны талғатыңа жіберемін мұны көрсе ол ертең соңғы қоңыраудан кейін сені абайлап абайлап билеп жүріп алып қашып кетпесін жоқ олай етпе наз қажеті жоқ аяқ астынан асау аттай тулап шыға келетін жасмин бажылдай назеркенің қолындағы телефонын қағып жіберіп сол беттен жүгіріп далаға шығып кетті түу наз осы сенде, онсыз онсызда толқып не істеп қойғанын білмей жүрген қызға оның мұнша ұялатынын қайдан білейін көңілді болсын деп едім ғой несіне алаңдайсың самал ғашықтың отына өртенген бой жеткен емес пе деді қайдам өртеніп құл болып кетпесе ендігі келетін уағы болды сонда барып көріп келейін деп еді самал асыға шығып кеткені сол көптен өтпей үрейлі жан дауысы шықты оның даусын естіп жанына жүгіріп келген назерке де үрейден үні шықпай құлап кетпеу үшін самалды тас қып құшақтай берді жан достары жасмин есіктің алдындағы талда аяғы жерге тиер тимес болып асылып қалған екен мұндай оқиғаны жиі естіп еті өліп кеткен жұртты селт еткізген нәрсе жасминнің соңғы қоңырау мерекесіне арнап тіктірген әдемі көйлегінің ерекше белдігіне асылып қалған екен қарындасы өз өзіне қол жұмсаған күннің ертесінде аслан әлібекұлы екінші рет өз аяғымен аудандық ішкі істер бөліміне барып сезім өсер қызының өліміне қатысты жасаған қылмысын толық мойындады бұл жолы оны тоқтатуға жарты әлемді уысында ұстап тұрған нағашысы да әкесінің де шамасы келмеген еді достар әңгімені соңына дейін тыңдағандарыңыз үшін сіздерге көп рахмет қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сіздер бұл арқылы қазақша контенттің көп болуына үлестеріңізді қосасыздар барлықтарыңызға рахмет